сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар. Біз қазір көріп тұрғандарындай тест центрдің бір тест нұсқасын талқылайтын боламыз. Так, бұл тест нұсқасының келу ықтималдық тестте өте жоғарыда. Сондықтан жақсылап мән беріп қараймыз. Және де тағы да айтатын мәселе, мен қазір барынша нақты әрі тез түсіндіруге тұрсам, сол себепті жаңа қалып қалатсаңдар, немесе мен тез түлеп атсам, видео сақталатын болады, и соны қарап аласыңдар. Так, сонымен есеп нөмірі 1, дене қарапайым гармоникалық тербеліс жасайды, тепе-теңдіктен қозғалған дененің ығысуы мен кинетикалық энергиясының байланысын анықтаңыз дейді. Енді бізге ығысу деп отырғанымыз сол X қой. Бұл кезде бізде қарайық. Жалпы ЕК-ның формуласы да, бірінші деп. ЕК тең болады бізде МВ квадрат бөлінген ЕК. Мұндағы В бізде жылдамдық. Жылдамдықтың қандай X-ке қандай қатынасы бар, қатысы бар. Давайте біз максимум мәнін алып көрейік. Бізде ВМ тең болады, XM омегаға. Осыдан көріп тұрғанымыздай, что жылдамдық пен X бұл біз біріне тура пропорционал ығысу. Демек, бізде кинетикалық энергия мен жылдамдықтың квадраты тура болғандықтан, бізде ЕК мен ығысудың квадраты тоже не болады, тура болады деген сөз. Ал бұл бізде парабола, неке екінші тұрған. Ығысу неғұрлым артқан сайын, кинетикалық энергиясы квадрат есе артады. Бұл мені бізде тенс қаласында тұр, я, екі деген. Келесі нөмір екінші деп, тұрақты үдеумен қозғалған автомобильдің жылдамдығын 15-тен 30-ға артыруға кеткен уақытын тап дейді. Бізде уақыт табу керек, так, екінші септе. Формуласы дельта В бөлінген А. Дельта В деген бізде ол 30-дан 15 сақ, бізде 15 шығады, Т бізде 1,5-ға тең. Демек, уақыт бізде 10 секунд. Бұл бізде ең нұсқасында тұр. Келесі үшінші есебіміз, көл бетінде толқын ұзындығы 3 метр толқынның тербеліс периоды берілген толқын тұрау жылдамдығын тап дейді. Так, үшінші есебіміз, жылдамдықтың формуласы бізде лямбда бөлінген период. Демек, 300 метрді бөлеміз біз 10 секундқа, бізде шығады 30 метр секунд. Келесі, төртінші есебіміз, жылу машинасы бір циклде 100 жыл жұмыс жасап, тоңазытқышқа 400 жылу берілетін болса, пәк-тәп дейді. Жалпы пәкте отырғанымыз бізде ол жұмыстың қыздырғышқа қатынасы, яғни пайдалы жұмыс бізде ол механикалық энергия болатын болса, толық жұмыс бізде қыздырғышта алынатын жылу мөлшері. Сәйкесінше, Q1 деген бізде ол неге тең? Q1 деген бізде ол тоңазытқышқа беретін жылу мөлшері мен жұмыстың қосындысына тең. Демек, жұмыс бізде 100, бөлеміз бізде Q2 400, қосылған 100. Бізде шығады 100 бөлінген 500, ол 0,2, бұл пайыз түрінде бізде 20% болады. Есептің жауабы неге Б нұсқасында тұр. Келесі 5-ші есеп, изохоралық процесі тап дейді. Изохоралық процесі отырғанымыз бізде ол V константы. Ал V константы отырғанымыз бізде ол P1 бөлінген T1, тең болады P2 бөлінген T2. Бұл Шарли заңы, я? Д нұсқасында тұр. Келесі есебіміз, 6-ші есеп, 1 мольдің мөлшеріндегі алынатын заттың массасы. Бұл бізде 1 мольдің мөлшерінде алынатын масса. Бұл бізде мольдік масса деп аталады, немесе мынекі заттың мольдік массасы С нұсқасында тұр. Келесі нөмірі 7-ші есебіміз, өте төмен температурада металл кедергісінің күрт кеміп жойылу құбылысы, бұл бізде асқыну өткізгіш деп аталады. Бұл жаттап аламыз тоже. Келесі 8-ші есебіміз, индукциясы B болатын біртекті магнит өрісінде қозғалған зарядқа F күш әрекет етеді. Заряд жылдамдығы мен индукция сызықтарының арасындағы бұрыш альфа болатын болса, зарядтың жылдамдығын тап дейді. Енді бұл есепті шығару үшін бұл қозғалыстағы заряд, демек бұл Лоренц күші, я, бізде. Лоренц күшінің формуласы бізде F тең болады, QBV синус альфа. Демек, жылдамдық табатын болсақ, бізде F бөлінген QB синус альфа деген форман шығу керек. Бұл бізде ең нұсқасында тұр. Келесі 9-ші есебіміз, Резерфордтың атом құрылысына байланысты дұрыс тұжырымды тап дейді. 9-ші есепте.
бізде көріп тұрғанымыздай диаметрлер берілген, массасы берілген, зарядтар берілген. Жалпы массалар почти бірдей бұлардың. Массалар бірдей деген жауап жоқ бізде. Зарядтар бізде ядрон заряды оң, жалпы атом бұл бізде бейтарап. Енді демек диаметрлердің өлшемдері, то есть бізде атом осындай болатын болса, ішінде ядро примерно осындай болады. То есть ядроның диаметрі атомның диаметрінен әлдеқайда кішкентай. Ну, почти 100 мың есе кішкентай. Демек жазамыз, біз атомның диаметрі өте үлкен деген бұл, мінекей Б нұсқасында тұр. Келесі 10-ші іздейміз, сүзіс тұрғызылған дененің координатасының уақыт графигі көрсетілген 3 пен 4 секунд аралығындағы дене жылдамдығының x осіндегі проекциясын тап дейді. 3 пен 4-ті көріп тұрмыз. Бұл бізде қандай қозғалыс? Бұл бізде бір қалыпты қозғалыс, иә, сүзіс қозғалыс. Так, нөмірі 10-ші есеп. X тең болады, x нөлі қосылған vt формасына саламыз. Біздегі x-те отырғанымыз бұл соңғы координатасы 60 метрге тең. Бастапқы координатасы бізде 3-ші секундта көріп тұрсыңдар ма міне? 120-ға тең. Уақыт бізде 3 пен 4-тің арасында 1 секунд бар. Демек, мына жерде мен v-ны табатын болсам, бұл менде x минус x нөлі ғой бөлінген t. Сол кезде v тең болады, менде 60 минус 120 бөлінген 1. Менде шығады минус 60 метр секунд. Есептің жауабы b нұсқасында тұр. Келесі 11-ші есеп. Массасы 10 грамм материалдық нүкте. Заң бойынша өзі тербеледі. Нүктеге әкелетін күштің ең үлкен мәні мен тербелістің толық энергиясын тап дейді. Так, есеп нөмірі 11. Бізде гармоникалық тербеліс берілген. X тең xm синус омега t плюс финалевой деген формуласы бар естерінде болса. Неха берілген жасып қой. 0,105 синус 0,6 t қосылған 0,8 дейді. Енді масса бар, менен сұрап тұр күшті, демек күштің формуласы бізде F тең болады ma, E тең болады mv квадрат бөлінген 2. Бізде күшіміз ең үлкен болса, значит, үдеудің ең үлкенін аламыз, бізде энергиямыз толық болғандықтан жылдамдықтың ең үлкенін аламыз. Сол кезде бізде үдеудің максимум мәні бізде ол xm омеганың квадратына тең, ал жылдамдықтың максимум мәні xm көбейтілген омегаға тең. Жалпы бұл бізде v деген жылдамдықты отырғанымыз, бізде ығысудың бірінші рет тұтуынысы, то есть x-тен бір рет тұтуындығымыз, и все. Үдеу дегеніміз бізде осы ығысудың екі рет тұтуынысы, сәйкесінше осы екі форма шығады. Негізгі формулалар осы екеуі, да? Сөйтті басақ, жай оңай. Енді, осы жерден көріп тұрғанымыздай, бізде xm дегеніміз ол 0,105, омега дегеніміз 0,6. Сонда үдеудің максимум мәні тең болады бізде 0,105 көбейтілген 0,6 көбейтілген 0,6. Бізде шығатын шама қандай? Бізде шығатын шама анау 0,66. Так, 6 жерде 5-ім 30, 30 көбейтілген 6 менде 180. 180 10-ның минус 4 дәрежесі. Так, бұл бізде болады 0,118 метр секунд квадрат. Ал жылдамдығымыз қалай шығады екен? Vm тең болады 0,105 көбейтілген 0,6 просто. Бұл бізде тең болады екен 0,103-ге тең болады бұл метр секундта. Демек табамыз біздің күштің мәніміз. F тең болады бізде ma. M бізде 10 грамм ғой. M бізде 10 грамм. Бұл бізде 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі көбейтілген 0,118. Ал бұл бізде 180 10-ның минус 6 дәрежесі шығады. Немесе 0,18 10-ның минус 3 дәрежесі ньютон. Ал энергиямыз ше? Энергиямыз бізде mv квадрат бөлінген 2 ғой. M бізде 10-ның минус 3 дәрежесі. V бізде 0,13 оның квадраты 9-10-ның минус 4 дәрежесі бөлінген 2. Бізде шығады 45 10-ның минус 7 дәрежесі. Бұл бізде 4,5 10-ның минус 6 дәрежесі джоуль. Демек есептің жауабы бізде 0,18 миллимен 4,5 микро болады. Бұл цинус қаласында тұр. Келесі нөмірі 12-ші есеп. Серпенің сығылу шамасын егесе арттырғанда оның жылдамдығы дейді. Так, ығысу мен жылдамдыққа байланысты формула ғой жаңағы. Vm тең болады xm омега. Демек ығысуды егесе арттырсақ, жылдамдығы да 2 есе артады. Бұл бізде а нұсқасында тұр. То есть, біз көріп тұрмыз, ол жерден жылдамдықты пен ығысу бір-біріне тура пропорционал. Келесі 13-ші есеп.
Так, 13 жүзеп. Адыстың ішінде қысым бар дейді ол. Бізде 0.014 мегапаскаль. Және де көлемі 600 болсын жылған кезде. Адыстың көлемі. Так, адыстың қысымы 10.500 паскаль болып қалды. Бірінші адыстың көлемін тап дейді. Так, P1 қысым бірінші бізде. 0.14 мегапаскаль дегенде. 1.4 10.500 паскаль деп алға болады. Менде айтады 6 литр болсын жылғады деген сөз. Менде V2 чем болады. Бастапқы көлемге қосамыз біз 6 литрді. Бізде P2 бар, ол 10.5 дәрежесіне тең. Бізден сұрап тұр V1-ді. Бізде процесіміз изотермиялы, сондықтан формуласы бізде P1, V1, тең болады P2, V2. Бұл бізде Бой-Морет теңдеуі. Так, орында қойғанымыз. P1 бізде тең болады 1.4 10.5 дәрежесі. V1 тең болады P2 бізде 10.5 дәрежесі. V2 тең болады бізде V1 қосылған 6. 10.5 дәрежесі 10.5 дәрежесі қысқарады. 1.4 V1 тем болады V1 қосылған 6. Демек 0.4 V1 тем болады 6-ға. V1 тем болады 15 литрға. Яғни 6-ны бөлеміз 0.4-ке бізде шығады 15. Сонда есептің жауап бізде Е нұсқасында тұр. Келесі 14-ші есеп. Вакуумдық диодта электрон анодқа қарай 8 мегаметр секунд жылдамдықпен жетеді. Үдетуші кернеудің мәнін табыңыз дейді. Бұл бізде жұмыстың энергияға тең екенін білеміз. Мұндағы жұмыс бізде ол электрондық зарядтың жұмысы, E көбейтілген U-да зарядтың жұмысы. Ал энергиямыз бұл жерде жылдамдықпен масса бергендіктен бұл бізде кинетикалық энергия, оның формуласы бізде MV квадрат бөлінген 2. Осы жерден біз табамыз қазір кернеуді. Кернеу тең болады бізде MV квадрат бөлінген 2 U-ға, 2 E-ге. E деген бізде электрон, иә. Ол чем болады? Массасы бізде 9.1 10-31 дәрежесі. Көбейтілген жылдамдық бізде 8 мегаметр секунд. 8 бізде 6 квадрат 64 болады. Мега бізде 6 дәреже, квадратпен 12 болады. Бөлеміз 2 көбейтілген 1.6 10-19 дәрежесі. Чем болады? Так, 64 пен 1.6 бізде 20 шығады. 20 көбейтілген 9.1 бізде... А, жоқ, тау. 64 пен 2, 32. 32 бөлген 1.6 20 шығады. 20 көбейтілген 9.1 бізде шығады 182 вольт. Дәрежесі бізде қысқарып кетеді. 31-ден 12-ден 19. Бұл сұрақта жауабы 182 вольт. Бұл бізде Д нұсқасында тұр. Келесі нөмірі 15-ші есеп. Так, жаңа айттым, я ескерттім. Тағы да ескертем. Қазір барынша мен нақты әрі тез сөйлеуге тырысып жатырмын. Себебі уақыт аз болып тұр қазір. Так, 15-ші есеп. Суретте кедергілер R1, R2, R3 берілген. Так, тұрақты 10 вольтқа жалғанатын болса, кедергісі 4 Ом резистор шұтарындағы кернеуді тап дейді. Суретін салып қояйын. Түсінікті болу үшін. Мінекей, бізде R1, R2, R3 берілген. Бізден сұрап тұр, мынау R3-тің қасындағы кернеуді сұрап тұр. Көріп тұрғанымыздай, бұл тізбек бізде екі жүйеден тұрады. Бірінші жүйе, екінші жүйе, бір-біріне болады тізбек дей. Бізде кернеуіміздің жалпысы берілген. Демек, мұнда U1, мұнда U2 деп аламыз. Бізден U2-ні сұрап тұр қазір. Бізде U-міз тең болады екен, U1 қосылған U2 деп аламыз. U бізде 10-ға тең. Раз қоям, демен 2-інің қосындысы 10 деп раз қоям енді сразу. Ол 1 қосылған 12, тең болады 10. Енді қарайық, мынау 2 Ом, 2 Ом. Көрдіңіздер ма, 2, 2. Демек осы жердегі жалпысын табасам болады, мен жалпы кедергім қаншаға тең. 2 бір-біріне параллель болатын болса, бұларды бөле саламыз, 2-ге сөгіз деп бізден ақта 1 Ом шығады жалпысы. Бұл R1 деп қоям. R2 менде 4 Омға тең деп аласам. Сонда қарайық. Бізде тізбекте болады ғой екеуі. Тізбекте ток күштері тең. I1 тең болады I2-ге. Демек бізде I1 деп отырғанымыз ол U1 бөлінген R1 тең болады U2 бөлінген R2. Ары қарай не жазайын мен? U1 бөлінген R1 деген менде ол 1-ге тең екенін тауып алдық. U2 бөлінген R2 деген менде 4-ке тең екенін білеміз. Демек U2 тең болады 4 U1-ге. Немесе U1 тең болады U2 бөлінген 4-ке, короче. U2 бөлінген 4-ке.
Ол баста естеріне өсіп жазған болатынсы, что екеуінің қосынысы біз 10-ға тең екен, что берген бізде оны 10 вольт жалпы кернеу. Демек, мұнда U1-ді біз қоямыз U2 бөлінген 4-ті, сонда U2 бөлінген 4 қосылған U2 тең болады бізде 10-ға. Түгізде 3, так 5 U2 бөлінген 4 тең болады 10-ға, значит бізде U2 тең болады 40 бөлінген 5, ол бізде 8 вольт. Есептің жауабы ең сұқасында тұр. Келесі 16-шы есебіміз. Тік жоғары атылған оқпен дыбыс жылдамдығы 660 метр биіктікке бір мезгіл жететін болса, онда оқтың бастапқы жылдамдығын табыңыз дейді. Так, 16-шы есеп, көріп тұрғанымызда бізде мынау оқ, мынау бізде дыбыс. Дыбыстың жылдамдығы тұрақты, және ол бізде 330 метр секундқа теңдеп мені беріп қойған есепте. Демек, ол бізде 660 метр биіктікке қанша секундта жетеді? Әрине, 2 секундта жетеді. Демек, оқ тоже 2 секундта жетеді деген сөз. Сонда біз уақыттарын тауып алдық, и все. H тең болады бізде V нолевой T. Мұнда минус болады, себебі тік жоғары ғой. 7 крат бөлінген 2 формуласын саламыз. Бізде H 660-қа тең, бастапқы жылдамдығымызға табу керек. Қазір T бізде 2-ге тең, минус G бізде 10, T бізде 2 квадрат 4 бөлінген 2. Ары қарай. 660 тең болады 2 в нолевой минус так 20. 20 бағыры плюс болып барады тағына. 680 тең болады 2 в нолевой, демек бізде в нолевой тең болады 340 метр секундына. Есептің жауабы C нұсқасында тұр. Келесі 17-ші есеп. 17-ші есеп. Көлемі 9,8 метр куб, жабығыстағы газдың қысымы 25 килопаскаль болатын болса, молекулалардың орташа квадраттық жылдамдығы берілген, бізден сұрап тұр. Осы ыдыстағы газдың массасын. Массаның формуласы жалпы ол бізде тығыздық көбейтілген көлем. Бізде көлем бар ма қазір? Көлем бар бізде 9,8-ге тең. Бізде тығыздық жоқ. Тығыздықты біз табамыз. М-катының теңдеуі арқылы ол бізде P тең болады. 3-тен 1 ρ квадрат. Енді осы жерде мен тығыздық табатын болсам, ρ тең болады менде 3P бөлінген V квадрат. Сол кезде масса тең болады. Орнына қоямын мен, тығыздықты ғана қоямын мына формуланы. Сол кезде менде 3P бөлінген V квадрат көбейтілген V. Тем болады, орындарына қоямын. 3 көбейтілген қысым менде 25 килопаскаль, ол оның 3 дәрежесі. Көбейтілген көлем менде 9,8-ге тең дейді. Жылдамдық менде 700 түбірасында 3 квадраты, так, 7-нің квадраты менде 49. 2 нөмен 4 дәреже болады, түбірасында 3 дейміз де 3 шығады. 3 пен 3 бізде қысқарады сразу. 9,8 бөлінген 49 менде шығады 0,2. 0,2 көбейтілген 25 менде шығады 5. Дәрежесі бізде болады, минус 1, ол бізде 0,5 килограмм. Есептің жауабы бізде 500 грамм ол анын сұқасында тұр. 0,5 килограмм деп отырған ол, менде 500 грамм. Келесі нөмірі 18-ші есеп. Так, әрқайсының көлінен қимасын ауданы берілген, орам саны берілген, кедергісі берілген. Так, индукциясы 0,7-ке 0,2-ке дейін кеміген дейді, зарядтың шамасын тапты. Жалпы зарядты отырғанымыз бұл бізде электросарядка бөлімінде айтқан болатынмын. Тоқ күші мен уақыттың көбейтіндісіне тең. Бізде уақытта жоқ, ток күші де жоқ. Бұл ток күші біздегі жаңағы магнит өрісінің әсерінен пайда болған ток, бұл бізде индукциялық ток. Демек, бұл бізде электромагнит индукция құбылысы. Біз бұны кеше өткен тақырыпта қарастырған болатынбыз. Оны табу үшін бізге электромагнит индукция саны керек. Ол бізде эпсилон тең болады дельта фи бөлінген т көбейтілген n формасында. Мұнда n бізде орам саны, т бізде уақыт. Енді ЭХК ғой бізде эпсилон дегеніміз. Бұл ЭХК деп отырғанымыз электр қозғаушы күшіміз, бізде кернеудің максимум мәніне тең. Сол себепті мен оны I көбейтілген R деп алсам болады. Екеуін теңестіріп, осы жерде мен I-ды таба аламын. Демек, дельта фи бөлінген T көбейтілген N тең болады IR. Демек, I тең болады бізде дельта фи N бөлінген T көбейтілген R. И заряд тең болады менде, орнына қоямын мына формуланы мынаға. Сол кезде менде дельта фи n бөлінген t r көбейтілген t. Мұнда t мен t қысқарады. Ал дельта фи деген бізде жоқ қой. Дельта фи деген біз не ол? Так, ол не болды маған? Так, дельта фи менде жоқ. Дельта фи деген менде bs қа тең. Сондықтан дельта bs көбейтілген n бөлінген r деген формула шығады. И орындарына қоямыз. Дельта B менде 0,7-ден 0,2 алып тастаймын, ол 0,5 тесла болады. Аудан менде 5 сантиметр квадрат, бізде ол 5, 10-ның минус 4 дәрежесі метр квадрат болады. N бізде ол 500-ге тең.
ал кедергісі бізде 100-ге тең, 500 бен 100 бізде қысқарып, бізде 5 қалады. 5 жердегі 5-ім 25, 25 көбейтілген 0,5, менде 12,5 шығады. Дәреже минус 4, бұл бізде 1,25, оның минус 3 дәрежесі кулон деген сөз, е? Бұл 1,25 милли кулон. Есептің жауабы С нұсқасында тұр. Келесі 19-ші есеп. Так, биіктігі 25 метр ғимаратты 100 метр қашықтықта фотоаппаратпен суретке түсірді. Фотопленкада ғимарат кескінінің биіктігі белгілі болса, фотоаппарат объективінің оптикалық күшін тап дейді. Айтпақшына сендер көрініп тұр ма? Бай жақыннан қойсам да болады. Так, шығарып көрегенде есепті. Оптикалық күшін тап дейді. Оптикалық күшін деп отырғанымыз, ол бізде бір бөлінген F-қа тең. Енді F деген мұндағы фокус аралығы. Енді белгін жасып қойын, давайте. Биіктігі 25 метр, қашықтығы 100 метр, кескіннің биіктігі үлкен аш бізде 5 мм, ол бізде 5-10-ның минус 3 дәрежесі метр, табы керек маған дыны, да? Енді қарайық. Бізде гамма деген шама бар, естерінде болса. Бізде F бөлінген D-ға тең, немесе H бөлінген H-ке тең. Ол жерде мен не істеймін, ол жерде мен қазір кішкентай F-та боламын. Кішкентай F тең болады, менде H-ты бөлінген H тең болады. 5-10-ның минус 3 дәрежесі көбейтілген 100 бөлінген 25. Бізде 5 болады, 5 бөлінген 100 20, 20-10-ның минус 3 дәрежесі метр шықты. Все, мен F табалдым. R фокус аралығын табам. Фокус аралығын формуласы. Немесе сразу тапсам болады. D тең болады. 1 бөлінген F қой. Ол тең болады. Бізде 1 бөлінген кішкентай F, осыған 1 бөлінген D. Демек, ортақ бөлім беретін болсам, астында F, D, үстінде D қосылған F. Сонда 100 қосылған 0,02 бөлінген 0,02 көбейтілген 100. Менде шығады. 100 бөлінген, так, 100 көбейтілген 0,2, менде 2 шығады, ой, 100 бөлінген 2, менде 50 шығады. Сонымен есептің жауабы бізде болады екен, 50 деп отырса, ол E нұсқасында тұр. Келесі 20-шы есеп, суретте дененің тыныштық күйден бастап түзу бойымен қозғалған дененің үдеуінің уақытқа тәуелді графигі берілген, қозғалыс басталғаннан кейін 6 секунд өткеннен кейінгі жылдамдығын табыңыз дейді. Бұл бізде 20-шы есеп. Так, бастапқы жылдамдығы 0, үдеу тұрақты, 6 секундтан кейінгі жылдамдығын тапты ма? Көріп тұрғанымызда ол 4 секунд бойы, мінекей 4 секунд бойы үдеумен қозғалды, ары қарай 2 секунд бар бізде, 6 секундқа дейін ол бір қалыпты қозғалды. Демек, бізде жалпы жолымыз, так, жылдамдықтың формуласы бізде V ғой. V тең V нолевой плюс AT формуласын саламыз. V тең бастапқы жылдамдығы бізде жоқ, сондықтан просто аты болады, мұндағы А бізде 2-ке тең, Т бізде қараймыз енді. Осы жерде көбісі алтын алып қою мүмкін, бірақ біз алтын алмаймыз, біз не істейміз, 4 аламыз, себебі бұл 4 секунд бойы үдемелі қозғалды. Сонда 6-4-8 метр секунд болады. Бұл 6 секундта жауабы 8 метр секунд болады. Есептің жауабы бізде 8 метр секунд Б нұсқасында тұр. Келесі 21-ші есеп. Так, бізде сурет берілген. Бізден сұрап тұр 30 секундтағы жолы. Міне 30 секундтағы жолы 100 метр. Жел жолына тұр екен. Потом бізден сұрап тұр қозғалыссыз болған уақытын. Қозғалыссыз болған уақыт деген сөз, анда түзеушілікті дейміз. Бұл бізде мінекей 10 секунд пен 15 секундтың арасы. А так 10 секунд пен 25 секундтың арасы, бұл бізде 15 секунд. F нұсқасында тұр. Потом бізден сұрап тұр қозғалыстағы орташа жылдамдығын. V орташа, тең болады бізде S бөлінген T ғой. S бізде 100 метр болды, T бізде қозғалыссыз болғаны бізде 15 болады болса, қозғалыста болғаны 15 болады. Демек, 100 бөлінген 15 бізде 6,7 метр секунд шығады. Бұл бізде D нұсқасында тұр. Келесі 22-ші есеп. Так, бізде централизде жылжымалы поршен астында идеал газ бар деді. Сыртқы күш әрекетінен поршен бір жағдайдан екінші жағдайға өзгереді. Газ тарапынан поршен әрекетін күшті тап дейді. Бұл бізде қысым күші әрине, қысым күшінің формуласы бізде қандай еді? Қысым күші бізде F тең болады. F тең болады. PS. Ошығап білдейміз, бұл бізде F тең PS деген
е нұсқасында тұр. И потом тағы да бір жауап болу керек, но дельта в x-ке байланысты. Бізде s деп отырған аудан ғой. Аудан деп отырғанымыз не ол? Аудан деп отырғанымыз ол бізде дельта в бөлінген дельта x. Сонда f тең болады бізде p дельта в бөлінген дельта x деген жауап бар ма екен? Осындай болу керек қазір. Так, ондай жауап жоқ бізде. Но f жауабында p түсіп қалған, p болғанда бұл болатын еді. Да, p дельта в просто. Тек қана онда бір жауап е нұсқасы. Все. Келесі есеп 23. Так, 23-ші есеп жиілігі 50 Гц айнымалы тоқ тізбегіндегі сыйымдылық кедергісі 20 бөлінген пи 10 болса, так, конденсатордың электр сыйымдылығын тап дейді. Бұл бізде сыйымдылық кедергі дейді, демек біз x-ті деп белгілеп қоямыз, есебінде болса. 23-ші есеп x-ті тең болады 20 бөлінген пи 10. Жиілігі ню 50 Гц бізден сұрап тұр сыйымдылықты. Так, формуласы бар бұның. Х-ц тең болады 1 бөлінген омега ц. Үшін сын табатын болсақ, ол бізде 1 бөлінген омега х-ц-ға тең болады. Ал енді омега деген біз не? Омега ол бізде 2 пи ню ғой, сонда бізде сыйымдылық тең болады екен. 1 бөлінген 2 пи ню көбейтілген х-ц. И орындарына қоямыз. 1 бөлінген 2 пи көбейтілген 50 герц көбейтілген 20 бөлінген пи. Мұнда пи мен пи бізде қысқарады. Бізде ол тең болады 1 бөлінген 2 көбейтілген 50 менде 100 шығады, 100 көбейтілген 20 менде шығады 2000. 1 бөлінген 2000-ге отырғанымыз ол бізде 0.5 10-ның минус 3 дәрежесі ғой деймін. Так, 3 дәрежесіне минус болып барады, иә. 1 бөлінген 2 ол бізде 0.5. Өлшем бірлігі бізде фарад. Ал бұл бізде 0.5 миллифарад b нұсқасында тұр, және бұл бізде 5 10-ның минус 4 дәрежесі е нұсқасында тұр. Келесі 24-ші есебіміз, барлығымыз қараймыз. Айтады, 500 вольт кернеуге дейін зарядталған заряды 4 10 минус 4 дәрежесі бізден сұрап тұр конденсатордың энергиясын. Демек, 24-ші есеп оңай есеп деген сөз, кернеу бізде 500 вольт, заряд бізде берілген 4 10 минус 4 дәрежесі кулон. Бізден сұрап тұр энергияны. Демек, энергияның үш формуласы бар тұғын, соның ішінде именно QU бөлінген 2 деген формуласын саламыз біз. Бұл кезде бізде 4 10 минус 4 дәрежесі көбейтілген 500 бөлінген 2. Так, 500 көбейтілген 4 менде 2000, 2000 бөлінген 2 менде 1000 шығады. Дәреже минус 4 бұл бізде 0.1 джоуль шығатына көрініп тұр. Так, 0.1 джоуль деген бізде 100 милли-джоуль, және мінекей H нұсқасында тұр 0.1 джоуль деген. Келесі 25-ші есеп, дифракциялық тордың 1 мм-де 100 штрихы бар екені көрініп тұр, тордың периодын тап дейді. Так, 25-ші есеп. Тор периоды бізде D деп берілеміз, ол бізде L бөлінген N. L деген бізде ол 1 мм бөлінген штрих саны бізде 100-ге тең. Так, 1 мм ол 10-ның минус 3 дәрежесі, астында 100 деген ол 10-ның 2 дәрежесі, демек болады бізде 10-ның минус 5 дәрежесі метр. Так, 10-ның минус 5 дәрежесі деген отырғанымыз ол бізде E нұсқасында тұр, сонымен қатар бұл бізде 10 микрометр деген жауап H нұсқасында тұр екен. Келесі 26-шы есеп, ауырлық. Так, массасы 40 кг, дене еркін құлап түскен кезде ауырлық күштің жұмысы 128 кДж болады, дененің құлау уақытын тап дейді. Так, есеп нөмірі 26. Құлау уақыты биікке байланысты табамыз, H-тен болады 7 квадрат бөлінген 2. Осы мен не істеймін? Уақыт табам. Уақыт тең болады 2H бөлінген G түбірдің астында. Менде биіктік жоқ, биіктікті мен не істеймін? Ауырлық күш арқылы таба аламын. Ауырлық күштің формуласы бізде mgh. Үштен ашталатын болсақ, ол бізде a бөлінген mg. Екіншісінше, жұмыс бізде 28 10-ның 3 дәрежесі, массасы бізде 40, g бізде 10. Так, 28-ді біз бөлеміз 40-қа, бізде шығады 3.2 дәреже, бізде 2 дәреже бұл, 320 метр. Демек, уақыт тең болады екен бізде, түбір астында 2 көбейтілген 320 бөлінген 10 бізде шығады. 64 түбір астында бұдан бізде шығады 8 секунд. Есептің жауабы 8000 миллисекунд пен 8 секунд ол G нұсқасында тұр. Так, басқасы точно емейді. Осы 2 жауап. Келесі есеп нөмірі 27. Так, бір молекуласының массасы берілген, температурасы 20 градус Цельсий болатын.
орташа квадраты жылдамдығын тап дейді. Бұл есеп бізде нөмірі 27 молекулалық физикаға байланысты берілген. Қарайықшы, масса бар, температура бар, сразу мен келвин келтірем, бұл бізде 300 келвин болады. Яғни қосамыз, бұған біз 273-ті, Цельсияға. Масса бізде бір молекулалық массасы бар. М0-ой, ол бізде 310-ның минус 23 дәрежесі килограммға тең жылдамдығын тап дейді. Бізде К деген тұрақты шама, бұл бізде Больцман тұрақтысы. Бұл беріліп тұрген бізде. Джоуль бөлінген келвин. Мұнда біз екі энергияны теңестіреміз. Сәйкесінше бұл бізде МВ квадрат бөлінген 2 болады. Ал бізде температураға байланысты энергияның формуласы ол бізде 3К бөлінген 2. Сонда 2 мен 2 өлшеуі қысқарады. Бізден сұрап тұр жылдамдықты, демек жылдамдық тең болады екен бізде 3К бөлінген масса. Түбір астында. Орындарына қоямын мәндерін. 3 көбейтілген 1/38 оның минус 23 дәрежесі. Көбейтілген температурасы бізде 300 келвин. Бөлеміз оны біз. Массасы бізде 3/10 минус 23 дәрежесі. Так, мұнда 3 пен 3 қысқарады. Минус 23, минус 23 қысқарады. 300 көбейтілген 1/38 бізде 400 шығады. Түбірасын 400-ден бізде шығады 20 метр секунд. Сонымен есептің жауап бізде Б нұсқасында тұр. Басқа жауаптар жоқ. Келесі 28-ші есеп. Так, кернеулігі 4/10 дәрежесі вольтметр болатын. Бір текті электр өрісіндегі электронның үдеуін тап. Так, үдеуін тап дейма, иә. Бұл бізде масса байланысты беріліп тұр. Сондықтан бұл бізде Ньютонның екінші заңы. Сәйкесінше жүйедегі барлық күштердің қосындысы бізде ма-ға тең. Ал бұл жерде бізде күшіміз, ол қандай күш? Электр өрісінде болғандықтан. Электр өріс күштарының күші ол бізде F тең болады, QE. QE, ал F тең болады ма-ға. Сонда бізде ма тең болады, QE. Онда Q деген бізде заряд болғандықтан біз оны элементар заряд, яғни E деп алсақ болады. Сол кезде А тең болады бізде E көбейтілген E бөлінген масса. Бізде E дегеніміз ол үлкен E, яғни бұл бізде кернеулік, кішкентай, бізде элементар заряд. Масса бізде бар. И орындарына қоямыз. Бізде 1/6 минус 19 дәрежесі көбейтілген 4/10 дәрежесі бөлінген массасы бізде 9/1 минус 31 дәрежесі. Орындарына мәндерін қойып көрелік. 1/6-ны көбейтеміз біз 4-ке, оны бөлеміз 9/1-ге бізде шығады. 0/7 дәрежесі бізде болады. Так, 19-дан біз 5 таптайтын болсақ минус 14. Астындағы 31 үстіне плюс болып келеді тағына дәреже 17 болады. 0/17 оның 17 дәрежесі метр секунд квадрат. Бұл бізде 7/10 дәрежесі А нұсқасында тұр, потом бізде Е нұсқасында тұр екен. Келесі 29-ші есеп. Так, спирт шаңды пайдаланып массасы 100 грамм суды температурасы 16 градус Цельсийдан 71-ге дейін жеткізу үшін. Массасы 10 грамм спирт жағылды дейді. Қондырғының пәгін тап деп тұр. Пәк деп отырғанымыз бізде ол пайдалы жұмыстың толы жұмысқа қатынасы. Қайсысы пайдалы? Яғни бізде суды қыздыру, иә? Қыздыру жылу бізде CM дельтаты. Ал толы жұмысымыз жүйеге берілген жылу мөлшері, бұл бізде спиртті жағу арқылы, демек бұл бізде жану жылуы. Сәйкесінше бізден сұрап тұр пәкті. Пәк тең болады. С бізде 4200, масса бізде үстінде судың массасы бізде 100 грамм. Грамм ретінде берсем болады, себебі спирттің массасы тоже бізде граммен тұр. Дельтаты бізде 71-ден 16-ны алып тастаймын, ол менде 25-ке тең. Q менде тұрақты шама ол 27/10 6 дәрежесі. Массасы бізде 10 грамм спирттікі. Грамм мен грамм үстінде 10 қалады. Так, 4200-ді біз көбейтеміз 55-ке, бізде шығады 231,000, оны бөлеміз біз 27-ге. Бізде шығады 8600. Так, дәрежесі бізде минус 6 дәреже болады ма? Астында, иә, минус 6 дәреже болады. Ал бұл бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0.0086. 1, 2. Так, 0.086 болады. 1, 2, иә. Осылай шығады. Ал бұл бізде пайызбен алатын болсақ 8.6%. Есептің жауабы бізде Б нұсқасында тұр, потом G нұсқасында тұр екен. Келесі 30-ші есебіміз. Массалық саны 40, реттік нөмірі 20, кальций атомы зарядының альфа бөлшек зарядына қатынасын тап дейді. Так, массалық саны M, реттік нөмірі 7 кальций.
Так, 20-да 40. Бізден сұрап тұр гелий, да? Гелий бізде 2-де 4. Зарядына қатынас деген сөз, 20-ны 2-ке бөл дейді ғой. 20 бөлінген 2 бізде ол не шығады? 10 шығады. Сол есептің жауабы бізде E нұсқасында тұр. Бұл осымен сабағымыз аяқталды. Так, 39, 3-ші есеп қате дейді, ал 3-ші есепті көріп жүрейік. Қандай есеп 3-ші есепте? Так, 3-ші есепте ватинг лямбда бөлінген Т, 300 бөлінген 10, 30 метр секунд. Қай дейін қателестік? Дұрыс қой, да? Дәрет, операция берге болатын жар. Может, мен дұрыс бейлеме кеттім бейлей 30 дегенді. Так, видеоның қайталауын, өздерің қарай саласыңдар, ә? Жақсы, ендеше, сау болыңыздар.